Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Үйректің неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Бір заманда жер бетін топан су қаптайды. Тәңірі тағала Нұх пайғамбарға бұйырып, үлкен кеме жаса. Оған момындар мен жан-жануарды тиеп, топан судан аман алып шық дейді. Ол кезде кеме жасауды жан баласы білмейді екен. Пайғамбар, «Уә Тәңірім, кемені қайтып жасаймын» деп сұрады. Жаббарға құдіретімен үйректі жаратып, «Мына құстан тәлім ал. Ол суға батпайды. Денесінде су дарытпас май бар. Мен оны сондай хикметпен жараттым. Топан су таяз болсын, терең болсын, үйректің тобығынан да келмейді. Сен де кемені ағаштан соғып, түбін майла. Ағаш суға шірімейді, әрі батпайды. Кеменің тұмсығы үйректің мойындай иіліп тұрсын. Ол желді қақ жарып, айнымай жүзуің үшін керек. Кеменің арты үйректің құйрығына ұқсасын. Бұрылғанда оңай болады», деді. Сөйтіп Нұх үйрекке қарап ең алғаш кеме құрастырады. Пайғамбардың назары түскен соң үйрекке кие дариды. Осыдан бастап үйрекке тимеңдер, онда Нұх пайғамбардың шапағаты бар деген тәмсіл қалыпты. Ертеде көзі қанға, көкірегі кекпен жалынға толған бір аңшы болыпты. Ол көзі шалған жәндік біткенді қинап өлтіргеннен ләззат алады екен. Тақымдап мінген жүйрігі қуса жетпес аң қалмапты. Бір күні бір топ үйректің соңына түседі. Қаруын сайлап үйректерді шетінен жайпап ата береді. Өзі құралайды көзге атқан мерген еді. Құстың қанатын ғана көздеп ұшырып түсіреді екен. Үйректер аңшыдан құтылар шара, тығылар пана таппай жан шыра ышқынады. Аңшы бәрін қанатына тигізіп сұлата берді. Жаралы қанатын сүйреткен құстар көзден таса жер іздейді, бірақ құтыла алмайды. Аңшы қонышынан өткір кездігін шығарып, шарасыз құстарды шетінен ұстап қинап өлтіре береді. Бауыздаған сайын айызы қанады. Үйректің қанын уыстап жұтып, сақалына жағып, қанымен тісін ысқылап рахаттанады екен. Бір кезде жалғыз ғана үйрек қалады. Ол тыпырлап, сау қанатымен жер сабалап қаша жөнеледі. Аңшы аяғын ептеп басып, оған жақындай береді. Үйрек жан дәрмені қалмай қашқанымен бәрібір қолға түседі. Аңшы оның аяғынан ұстап, кездігімен бауыздамақ болғанда, «Тоқта!» деген дауыс шығады. Аңшы жалт қарайды. Артында бір дәруіш тұр екен. «Тиме үйрекке, әйтпесе Құдайдың қарғысына қаласың» дейді. Аңшы мырс етіп күледі де, қанжарын қатты қысып үйрекке сілтейді. Сол сәтте қолы қарысып, денесі тырысып қалады. Жерге шалқасынан құлайды. Қарны қампиып, беті жалпиып кетеді. Тамағына тікен тұрғандай демі қысыла түседі. Тамырлары тырсиып, терісін кере бастайды. Қиналғаны сонша жаны көзіне көрінеді. Әлсіз ғана тілін иіпке келтіріп, «Маған не болды?» дейді. Дәруіш, «Құдайдың қарғысы ұрды. Айттым, айтқан тілді алмадың. Құстың киесі қорған болар үйесі жоқ деп бедің? Құсты нақақ өлтірген жанды Тәңірі атады», деді де жаралы үйректі алақанына алып өз жолымен жүре берді. Аңшы айдалада әбден азаппен өліп, денесі ит құсқа жем болған екен. Дәруіш үйректің қанатын емдеп көкке ұшырады. Бірақ құстар жақсылық жасаған адамды ұмытпайды. Үнемі сол дәруіштің жанынан шықпай, үйінің төбесінде ұшып жүреді екен. Кейін ол дүние салғанда да мазарының төбесінде үйрек қонақтап тұратын болыпты. Жұрт ол дәруіштің моласын үйрек ата мазары деп атап кетіпті. Ол мазар қазіргі күні Түркістан жақта орналасқан. Әйгілі Кемпірбай ақынның киесі көкала үйрек болған екен. Ақын 5 жасында түс көреді. Түсінде ғажап іс көреді. Дәуіт пайғамбар жолығып, оған көкала үйректі ұстатады. Кемпірбай ұйқыдан оянғанда жан сарайы өлеңге толып шумақтап сөйлей бастайды. Осылайша суырып салма қасиет қонады. Өмірден өтерінде ақында ауру тұсаулап
төсекке таңады. Сонда Әсет ақын Кемпірбайдың көңілін сұрай келеді. Кемпірбай көзіне жас алып: «Әсетжан, осы аурудан өлем білем. Алланың аманатын берем білем. Кеудемнен көгала үйрек қош деп ұшты. Сол шіркін кәрі жолдас өлең білем. Әсетжан, осы ауру қоймас білем. Алланың әмірі екі болмас білем. Қамығып қош деп жылап ұшып кетті. Осы өлең жалғыз ұлға қонбас білем», деп қайғырады. Мұндағы ақындық қасиеті көгала үйректің ұшып кеткенін айтады. Жалғыз тұяғына қонбағанына өкінеді. Ақындар арасында Кемпірбайдың көгала үйрегін іздеу сияқты мотив бар. Себебі киенің құдіреті үйрек бейнесінде ұшып жүр. Ол қайда келіп қонса, адам ырыс пен дәулетке кенеледі деген түсінік бар. Несіпбек Айтұлы көгала үйрек поэмасында: «Қонбаса көгала үйрек қайта жерге, қалады не қасиет байтақ елде», дейді. Яғни елдің қадірі мен қасиеті үйректің бойында деп тұспалдайды. Енді бір сөзінде, халықтық қасиеттен жұрдай болсаң, қайырылып көгала үйрек қонсын қалай, деп мұңаяды. Әрі қарай үйрек туралы қызықты мәліметтер. Кейбір адамдар кейде үйректерді ақымақ құстар деп қателеседі. Бұл мүлдем олай емес. Олар жеткілікті ақылды. Сонымен қатар табиғаттың өзі оларды ең ауыр жағдайларда өмір сүруге бейімдеген. Бұл құстар теңіздер мен континенттерді кесіп өтуге, қатты суыққа төтеп беруге және алуан түрлі тағамдарды жеуге қабілетті. Бұл үшін бәлкім эволюция оларға алғыс айту керек шығар. Әлемде үйректердің 110-нан астам түрі бар. Қытайда жыл сайын барлық үйректердің 4-3 бөлігі өсіріледі. Шамамен 2 миллион. Жирафтың мойнына қарағанда үйректің мойнында омыртқалар көбірек. Ересек үйректер бір жылда 240-260 жұмыртқа баса алады. Су қоймасының бетінде қалқып жүрген үйректер ірі шортандардың құрбаны болған жағдайлар тіркелген. Үйрек қауырсындары суланбайды. Өйткені олар арнайлы майлы қабатпен жабылған. Бұл құпияны құйрық қауырсындарының түбіне жақын орналасқан бездер шығарады. Ал үйректер оны тұмсығымен бүкіл денесіне жағады екен. Жылдық түлеу кезінде үйректер ұшу қабілетін жоғалтады. Өйткені олар қауырсындарын көп жоғалтады. Құрлықта қозғала отырып, бұл құстар қысқа және оның үстіне кең аралық аяқтарының арқасында екі жаққа ебедейсіз домаланады. Үйректердің су астына тамақ іздеп сүңги алатын бәрі біледі. Бірақ олардың сүңгу тереңдігі 5-6 метр. Тамақтанғаннан кейін олар тастар мен сазды жұтады. Бұл оларға тағамды тиімдірек сіңіруге көмектеседі. Балапан үйректер жұмыртқадан шыққанда бірінші көретін тіршілік иесін шынымен анасы деп санайды. Оның үстіне бұл тіршілік иесі мысалы адам немесе үй мысығы болып шығуы мүмкін. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.